Ақыштың федералды авиация басқармасы 2024 жылы қазақстанда ұшу қауіпсіздігіне қатысты аудит жүргізеді отандық сала бұл мүдірмей бірінші санат талаптарына сай келетін болса 2025 жылыға қарай құрама штаттарына тікелей әуе рейстерін жүзеге асырылады бұл жөнде арнамызға берген эксклюзивті сұхбатында қазақстанның авиациялық әкімшілігінің басшысы каталина раду мәлімдеді оның айтуынша бүгінде отандық авиация қарқынды дамып келеді болашақта саланың орталық азия аумағы нда көш бастауының әлеуеті зор based on the io auit uh, that happened in the last few years we have excellent results both on safety and security соңғы бірнеше жылда біз ICAO сертификатын өттік ұшу қауіпсіздігі авиациялық қауіпсіздік бойынша өте жақсы нәтижелерге қол жеткіздік сонымен қатар біз еурокомиссия және аса ұшу қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі еуропалық ұйыммен бірге жұмыс жүргізіп жатырмыз олармен техникалық ынтымақтастық және меморандум жасаттық халықаралық ұйымның сарапшылары мен мамандары бізге жұмыс көрсеткіштерін жақсарту үшін қажетті техникалық қолдау көрсетеді сондай ақ ақштың фаа және иаса ұшу қауіпсіздігі бойынша агенттіктермен тығыз әріптестік орнаттық the highest standard of iasa and we will work with our colleagues in faatto pa бұл орайда айта кетерлік жайт бұлтыр қазақстандық әуе компанияларының жолаушылар ағыны айтарлықтай артқан олар бір жылда бір миллионнан астам адамды тасмалдады. өсім 2021 жылмен салыстырғанда 17 құрады сұранысты қанағаттандыру үшін өткен жылы жаңа ұшақтар сатып алынды отандық әуе паркін жаңарту жұмыстары алдағы жылдары да жалғасады. After the pandemic, it was an exponential growth of, of bringing new aircraft in, in kazakhstan i think we are one of the most dynamic пандемиядан кейін жаңа әуе кемелерінің қатары артып келеді мәселен өткен жылы жүз жиырма жолаушылар ұшағы тіркелген оның жиырмасы екі қазақстандық әуе компаниясы жаңадан сатып алынған авиациялық әкімшіліктің негізгі қызметі барлық қажетті ресурстармен қамтамасыз ету біз азаматтық авиация саласына қызмет көрсетеміз жолаушылар саны артып келеді әуе компаниялары тасымалдайтын адамдарға қажетті қызмет көрсететін білікті штаттық құраммен жасақтауда біздің негізгі міндеттеріміз Uh, in our registry, uh, uh, I think uh, around uh, 20 aircraft were, were brand new.